Бүгүн баршаңызга Токмо Сыр арнасына хош келдиңиздер. Сиздер менен бирге Айгүл Нурпейс кызы. Мен бүгүн сиздерге Стедик токуудун жаңы үлгүсүн көрсөтөмүн. Осы Стедиктин үлгүсүндөй токулган осы арнада носки бар, бирок бул кыска токулуу жана токулуу бул носкиге караганда бул өзгөчөлүү. Бул носкидин айырмашылыгы алды узорсуз. Энди баштап жүргөн кыздар да токуп ала алат. Токулуу өтө оңой. Узорсуз бир келке оң жагынан да, терс жагынан да оң кылмектер жана жаны 2:2 резина, 2 оң, 2 терс резина. Табаны бир келке оң кылмектер жана конушу ал да бир келке оң кылмектер. Биз алдыңкы видеода осы носки токкан кезде табанга дейин токуп алып, мына конуш тусуна келгенде осы жерден biriktirip çapkanız. Yerde özgöçlük ökşötüsün osay tokuyumuz. Bu ülgü okurman sıravı boyunca ütkene aldına uzor tokkan kezde uzordan çatasqan eken jäne karapayım eşkanday uzorsuz tokup körsötüm sıragan bolatın. Bu Следик 36-37 размерге tokuldu. Endi bizge kerek kuraldar biz. Biz mende 2.5'lik biz kayışı jäne jip. Jip Kıtaydın 100 gramdık alpaka jibi. Endi jiptin joan jiñşikeligine karay ilmek teremiz jäne de ilmek tergen kezde öz razmerimizge karay teremiz. Bu endi kişkente razmerge tokulgandıktan men 38 ilmekten bastadım. Endi 38 ilmekten bastap 2 çetine 15 ilmekten kaldıramız dağı ortasın 8 ilmekten tokuyumuz. Bu 8 ilmekten tokulan. Endi bizge mine tura osu 8 ilmekten 2 çetinde ters ilmekler tüsü üşün biz kazır ters ilmekten bastap tokuyumuz. Birinci ilmek ol çetki ilmek sanalmaydı. 1 2 ters ilmek, 2 oң ilmek, 2 ters ilmek, 2 oң ilmek, 2 ters ilmek, 2 oң ilmek, және соңғы 2 ters ilmek. Не сонда бизде бир четинде барлыгы эгер четки ilmekти косатын болсак, 3 5 7 9 11 12 13 14 15 ilmek болду. Энди ортодагы оң ilmekтерди токуйбуз. Бул 8 ilmek 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ilmek tokup aldık. Endi ters ilmek tokuyumuz. Ütkene bizde osu 8 ilmektin altında jäne keyin 2 ters ilmek bar. 2 ters ilmek 2 oң ilmek 2 ters ilmek 2 oң ilmek 2 ters ilmek 2 oң ilmek jäne soňunda 2 ters ilmek jäne soňky çetki ilmekti onda ters tokuyumuz. Osulay tokup aldık. Endi bu tokmanın ters jağı, ters jağından ilmekter kalay karap tur solay tokuyumuz. 2 ters oң ilmek 2 ters ilmek 2 oң ilmek 2 ters ilmek 2 oң ilmek 2 oң ilmek 2 ters ilmek 2 oң ilmek ortadagı 8 ilmekti oң jağından da ters jağından da oң tokuyumuz 2 3 4 5 6 7 8 ilmek bu ortadagı osu 8 ilmek
2 оң ілмек, 2 теріс ілмек, 2 оң ілмек, 2 теріс ілмек, 2 оң ілмек, 2 теріс ілмек, 2 оң ілмек. Және соңғы ілмек теріс тоқылады. Міне осылай тоқып алдық. Енді өз бетімізше осындай жолдардан 5 жол болғанға дейін тоқимыз. Енді 3 жол тоқимыз, 6 қатар өз бетімізше тоқимыз. Ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқимыз. Бұл тоқып жатқанымыз слетиктің қонышы. Міне мен 10 қатар тоқып алдым, немесе осындай жолдардан 5 жол. Енді ары қарай ілмек қосып тоқимыз. Бұл бізде слетиктің өкше түсі болады. Бұл тоқманың оң жағы, енді оң жағынан жіпті алып, осылай екі тайымыздағы 10 ілмек іліп аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ілмек. Бұл ілмектерді біз жіптің сапыр қабатынан алып тоқтық. Енді мен ары қарай ұзын бізге өтемін. Бұл ұзын бізде екінші номерлі біз. Енді бұл ілмектерді тоқмас бұрын қараймыз. Бізде бұл жерде осы 2-2 резинамен тоқылу керек. Ары қарайда. Сондықтан қараймыз. Бұл жерде бізде теріс ілмекпен біткен. Енді 10 ілмек, теріс ілмек, 10 теріс және 10 ілмек. Бұл жеткілмек. Бір ілмек. Бір ілмекті тоқимыз да, 2 ілмекті 10 тоқимыз. 1, 2, 2 ілмекті теріс тоқимыз. 1, 2, 2 ілмекті 10 тоқимыз. 2 ілмекті 10 тоқыдық. Енді 2 ілмекті теріс тоқимыз. Және 2 ілмекті 10 тоқимыз. Ары қарай ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқи береміз. Теріс, 2 ілмек 10, 2 ілмек теріс және соңғы ілмекті енді 10 тоқимыз. Енді міне слетиктің осы екінші шетінен де ілмектер аламыз. Бұл тоқманың теріс жағы 10 ілмек осы екінші шетінен де тереміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ілмектер алдық. Егер сіздер үлкен размерге тоқитын болсаңыздар, онда осы қонышында 38 ілмек емес, 40-42 ілмектен бастап тоқисыздар. Және де осы өкше тұсына келген кезде 10 ілмек емес, 12-14 ілмектер тоқисыздар. Осы тоқып алдық. Ілмектер алдық 10 ілмек. Енді міне қараймыз. Бізде 10 ілмекпен аяқталған. Енді теріс. 10, теріс, 10 және теріс. Алдыңға 2 ілмекті теріс тоқимыз. Бұл жеткі ілмек. 1, 2. 2 ілмекті теріс тоқыдық. Енді 2 ілмекті 10 тоқимыз. 2 ілмекті 10 тоқимыз. 2 ілмекті теріс тоқимыз. 2 ілмекті 10 тоқимыз.
Және екі ілмекті теріс тоқимыз. Екі ілмек теріс тоқимыз да, ары қарай ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқи береміз. Немен осылай тоқып алдым, бұл тоқыманың оң жағы. Енді не, осы екі оң ілмектің бірінші ілмегінен қысқартып тоқимыз. Осы қысқартып тоқимыз. Осы жерден бастап қысқартылған бір ілмегі, оң ілмегі тоқыла береді. Теріс ілмектен кейінгі, ал екінші оң ілмектен алып екі шетінен қысқартып отырамыз. Енді ілмектер саны азаяды. Бізді жаңа 38 ілмектен бастағанбыз, екі шеттен 10 ілмектен теріп алдық. Бізде қазір 58 ілмек бар. Енді шеттерін тоқи береміз осылай. Ортасына келгенге дейін. Не, осылай тоқып алдық. Соңында бізде міне ортадағы 8 ілмектің алдындағы міне теріс ілмек, одан кейін 2 оң ілмек қалды. Енді осы не, алдыңғы оң ілмек пен мына теріс ілмекті қысқартып 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Және бұл ілмегіміз осылай әдемі болып тоқылу үшін 2 ілмектің орнына ауыстырамыз. Бірінші мына теріс ілмекті қоямыз. Бірінші теріс ілмекті қоямыз да, одан кейін оң ілмекті қойып 2 ілмектен 1 ілмекті оң тоқимыз. Не? Осылай. Енді ары қарай осылай тоқи береміз. Тағы да 2 оң ілмекке дейін. Ортадағы 8 ілмек және екі шетіндегі 2 теріс ілмек еш өзгеріссіз осылай тоқыла береді. 8 ілмекті тоқып алдым. Енді 2 теріс ілмек. Енді бас жағынан тоққан кезде жаңа біз бірінші қысқартқанбыз оң ілмекті, одан кейін барып бір оң ілмекті тоққанбыз. Енді 8 ілмектен кейін керісінше бір ілмекті тоқып аламыз дағы, екінші оң ілмекті жанындағы теріс ілмекпен қосып 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Және мына оң ілмегіміз әдемі болып тоқылу үшін мына теріс ілмекті осылай солға қаратып аламыз дағы, үстіп 2 ілмектен 1 ілмекті оң тоқимыз. Сонда міне осы екі шетіндегі оң ілмектер тоқыла береді де, ал бұл шеттегі ілмектердің барлығы осы соңғы 1 ілмекпен қосылып 2 ілмектен 1 ілмек тоқылып жабылып отырады. Енді ары қарай аяғына дейін тоқи береміз, одан кейін теріс жағынан ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқимыз. Мен сіздерге теріс жағын көрсетпеймін, өйткені видео өте ұзақ болып кетеді. Сондықтан теріс жағын өз бетімізше тоқимыз. Мен теріс жағынан тоқып алдым, енді бұл тоқыманың оң жағы, оң жағынан тағы да тура ортасына дейін 2 оң ілмекке дейін тоқимыз дағы, тағы да ілмек қысқартып тоқимыз. Міне осылай тоқып алдым. 2 оң ілмек, 1 теріс ілмек, тағы да орындарын ауыстырып осылай бірінші теріс ілмекті тоқманың арт жағынан өткізіп бізді іліп аламыз да, одан кейін бірінші оң ілмегімізді алдына қойып осылай 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Және 1 оң ілмек, 2 теріс ілмек, 8 оң ілмек, 3, 4, 5, 6, 7, 8 оң ілмек, 2 теріс ілмек, 1 оң ілмек. Енді міне бұл оң ілмекті де жандағы теріс ілмекпен қосып, теріс ілмекті осылай сол жаққа қаратып аламыз дағы, 2 ілмектен осылай 1 ілмек тоқимыз. 1 ілмек тоқимыз, және бізде енді 2 оң ілмек, сонда 4 оң ілмек болды.
Енді осы аяғына дейін тоқимыз да, тер жағынан ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқимыз. Енді ол тоқманың оң жағы, оң жағынан тағы да ілмек қысқартып тоқимыз. Бір ілмекті тоқмаламыз да, міне, оң ілмек. Бұл 8 ілмек ортадағы, одан кейін 2 теріс ілмек және 10 ілмек. Енді тағы да 2 ілмектің орнын ауыстырып, осылай. Екі оң ілмектен бір оң ілмекті тоқимыз. Екі теріс ілмек. Ортадағы 8 оң ілмек. Екі теріс ілмек, бір оң ілмек, бір оң ілмекті тоқып алдық. Енді оң ілмек пен екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Бұл ілмектің орнын ауыстырудың қажеті жоқ, өйткені бұл ілмектер солға қарап тұр. Екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Енді ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Тоқылуы қиын емес. Бұл тоқманың оң жағы, осы бас жағынан тоққан кезде бірінші ілмек пен екінші ілмектен бір ілмек тоқып қысқартып отырамыз. Одан кейін 8 оң ілмек және 2 теріс ілмек, тағы да 2 оң ілмек, осы бірінші оң ілмекті тоқып аламыз да, екінші оң ілмек пен жандағы ілмекті қосып екі ілмектен бір ілмек тоқып отырамыз. Теріс жағынан қысқартпаймыз, теріс жағынан ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқимыз. Бұл сілтідей көзі осылай шұпыршып боп тоқылады. Шұпыршып боп тоқылады. Соңында 16 ілмек қалғанға дейін өз бетімізше тоқимыз. Одан кейін мен сіздерге тағы да қалай қысқарту керектігін көрсетемін. Ұсақ қысқарып отырады. Екі шеті қысқарып отырады. Теріс ілмек, одан кейін оң ілмек жабылды. Теріс ілмек, оң ілмек деп қысқарып отырады. Тоқылуы қиын емес, әрі әдемі. Дар қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен осылай қысқартып тоқып алдым. Қазір тоқмамыз осылай көрінеді. Шұпыршып боп тоқылып келеді. Осы жерден ілмектер қысқартылып, сол шұпыршып боп тоқылды. Енді менде қазір 18 ілмек қалды. Енді 10 ілмекке дейін тағы қысқартып тоқимыз. Соңғы 3 ілмек. Осы 2 ілмектің орындарын ауыстырып тағы да 2 ілмектен 1 ілмек тоқып және 1 ілмектен тоқып 2 ілмек теріс. Және 2 ілмек теріс. 1 ілмекті тоқып, 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Теріс жағын қысқартпаймыз. Ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқимыз. Енді ол тоқманың оң жағы. Оң жағынан енді 2 оң ілмекті де осылай қысқартып 1 ілмек тоқимыз. 1 оң ілмек қана қалып жетті. Одан кейін 2 теріс ілмек, 8 оң ілмек, 2 соңғы 2 ілмекті қысқартып, 2 ілмектен 1 ілмек тоқыдық. Енді бұл тоқманың теріс жағы. Теріс жағын қысқартпаймыз. Осылай тоқып алдық, ілмектердің барлығы жабылды, енді 2 теріс ілмекті де қысқартамыз. 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз, 2 теріс ілмектің 1 ілмегінен. Енді бізде қазір ортадағы 8 ілмек және алдындағы 2 ілмек пен 10 ілмек. 10 ілмек, не жерде? 11, екінші жағынан да 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз, теріс 11. 12 ілмек қалды.
12 ілмек қалды. Біз табанды мен 10 ілмектен тоқыдым. Егер сіздердің жіптеріңіз жіңішке болса, онда 12 ілмектен табан тоқи берсеңіздер болады, ары қарай қысқартпай. Бұл жуандау жіп, сондықтан мен 10 ілмектен тоқыдым табанды. Осы 12 ілмек қалды, енді 10 ілмекке дейін қысқартамын. Не, 1 ілмекті тоқымай, одан кейін бірден осы 2 ілмектен 1 ілмек тоқимын. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, соңғы 3 ілмек қалды. 2 ілмегінен 1 ілмек тоқимын. 9, және 10 ілмек. Не осылай тоқылдан. Енді бұл тоқманың теріс жағы. Теріс жағынан енді шетінен ілмектер теріп тоқимыз. 9 ілмекті тоқып аламыз дағы. Табан тоқимыз ары қарай. 9 ілмекті тоқып алдық. Енді бұл 1 ілмек шеткі. Және осы шеттен шеттегі ілмектер. Осы ілмектердің толық 1 ілмегінен алып, осылай 2 ілмектен 1 ілмекті осылай оң тоқимыз. 2 ілмектен 1 ілмекті тоқыдық. Бұл тоқманың оң жағы. Енді өстіп 2 шетінен ілмектер теріп, 10 ілмектен көп етпей, не аз айтпай, осы табан тоқимыз. Соңғы 1 ілмек тоқымаймыз. Шеттен 1 ілмек іліп аламыз. Соңғы шеткі 1 ілмек. Осы толық 1 ілмектен аламыз дағы. Бұл ілмекті қосып, тоқманың бұл оң жағы, оң жағынан 2 ілмектен 1 ілмекті сай теріс тоқимыз. Теріс тоқимыз. Сол кезде Следиктің табаны әдемі тоқылады. Осылай. Шеткі толық әрбір ілмектерді алып, соңғы 10 ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмек тоқып, қосып отырамыз табанды осылай. Не? Қарайтын болсақ, бұл ілмек тоқылып кетті. Енді келесі ілмек. Келесі ілмек жаңа біздің қысқартқан ілмектеріміз. Сондықтан осы жерден аламыз. Бір ілмек. Соңғы бір ілмек. Бұл тоқманың іш жағы оң тоқылады. Екі ілмектен бір ілмекті осылай оң тоқимыз. Бұл оң жағына теріс ілмек болып түседі. Енді бұл тоқманың оң жағы. Соңғы жаңағы қысқартқан ілмек тура осы жерден аламыз. Қысқартқан ілмектер бұл сонша қатты білінбейді ілмек бұл көрінбейді, сондықтан өте тартыл қалмас үшін тура сол қысқартқан ілмектердің үстінен аламыз. Бұл тоқманың оң жағы, оң жағынан соңғы ілмек теріс тоқылады. Екі ілмектен бір ілмек теріс тоқылады. Бұл тоқманың іш жағы. Соңғы ілмекті тоқымаймыз. Ала тұрамыздағы тағы да соңғы ілмек толық бір ілмегінен алып, екі ілмектен бір ілмекті оң тоқимыз. Енді бұл тоқманың оң жағы.
Son gün mekti. Alatramızdağı. Tora osu jerdin. Osu jerdin. Toluk birin mektin. Birin mek. Toluk. Birin mekten alıp. Ekinci mekimizde kosup. Bu tokmanın oncağı. Oncağının. Osu. Ekin mekten birin mek. On tokulat. Сол аратып аламыз да мектерде. Сол тоқылады. Енді осылай әр бір толық бір мектерден алып, екі мектен бір мекті оқи береміз. Осы басын қысқартқан жерде мектеріміз онша көрінбейді. Өте кішкентай болып көрініп, сондықтан осы мектерді қоса тартып аламыз. Тартып аламыз дағы. 2 ilmekten 1 ilmekte 10 tokuyumuz. Bu tokmanın şişağı. Şimdi bu tokmanın 10 cağı. Son ilmek. Не осы жерде біз тағы осылай бір ілмекті көтеріп аламыз. Жаңа осы қысқартқан жерден тоққанбыз, енді бұл ілмек. Екі ілмекті теріс тоқимыз. Екі ілмектен бір ілмекті осылай теріс тоқимыз. Және мұна әліп алған үлмегімізді осай сол жаққа қаратып аламыз ыңғайлы болу үшін. Екі үлмектен бір үлмек. Екі жағы бірдей тоқылуы керек. Бір жағы алдыға көп шық кетпеу керек. Сол кезде табан әдемі тоқылады. Бір келгі тоқитын басақ. Міне, соңғы шеткі бір үлмек. Тоқманың шағы оң тоқылады. Енді ол тоқманың оң жағы. Четтегі бұл тоқылып кеткен мек жаңағы. Толық бір мек. Сай толық бір мек. Екінші ілмегімізді қосып, тоқманың оң жағы оң жағынан екі ілмектен бір ілмекті теріс тоқимыз. Осылай тоқып алдық. Енді ары қарай өстіп өз бетінше тура осы жерге дейін тоқимыз. Тура осы жерге дейін тоқимыз, одан кейін өкше түсін 8 ілмекпен тоқимыз. Ары қарай өз бетінше тоқимыз. Әр бір соңғы ілмектер көрініп тұр. Толық бір ілмектер бұлар ішке қарай қайырылып тұр. Осы толық бір ілмектерін аламыз. Ары қарай енді өз бетімізше тоқимыз. Мен табанын осылай тоқып алдым. Тура өкше тұсына дейін тоқыдым. Енді мен өкше тұсы қонышы өте кең болып кетпес үшін мен 8 ілмектен тоқыдым. Егер сіздерде осы жерде ілмек санын көбірек алып қойып, ол кейін қонышы кең болып жатса, онда соңғы 3 ілмек қалған кезде, осы жерде 3 ілмектен қалған кезде, ортаны 2-ден қысқартып, қонышы жиынқы болу үшін, осы өкше түсін 4 ілмектен, немесе 6 ілмектен тоқыңыздар. Мен 8 ілмектен тоқыдым, 8 ілмек маған тура болды. Енді осы 2 ілмектен 1 ілмек тоқып қысқартамын. Соңғы 3 ілмек.
Осы үшін меттің екілмегінен бірілмекті оқимын. Екілмегінен бірілмекті оқып, енді ары қарайды тура осылай тоқи береміз. Не, қалай тоқып жатырмыз солай. Бұл жерде міне тоқылу тіптен оңай. Мына жерде міне екі оңғылмек осы әдем боп түсу үшін осы жерден бірілмектіне осылай тартып аламыз дағы. Тоқманың оң жағы, оң жағынан екі ілмектен бір ілмекті осылай теріс тоқимыз. Енді келесі тоққанда міне екінші ілмектен аламыз. Одан кейін екі теріс ілмек, осы жерден екі ілмек, екі ілмек деп осылай аяғына дейін тоқи береміз. Сегізінші ілмек, міне бұл жерде оң жағынан қарайтын болсақ, міне оң ілмек осы оң ілмектің жарты ілмегін осылай тартып аламыз. Жарты ілмегін тартып аламыз да екі ілмектен бір ілмекті оң тоқимыз. Бұл тоқманың іш жағы. Тағы да бір рет көрсетейін. Соңғы ілмек, не бұл екінші оң ілмек, осы жарты ілмегінен осылай тартып аламыз дағы бір ілмегімізді қосып екі ілмектен бір ілмекті теріс тоқимыз. Бұл тоқманың оң жағы. Енді бұл тоқманың іш жағы, іш жағынан да екінші оң ілмектен осылай бір ілмекті бір ілмектің не жарты ілмегін тартып аламыз дағы екі ілмектен бір ілмекті оқимыз. Енді ары қарай өстіп аяғына дейін тоқимыз, осы басына дейін. Осы сегіз ілмекті ғана тоқимыз. Енді теріс ілмектерден одан кейін оң ілмектен екі ілмек өстіп кезектестіріп тоқи береміз. Енді ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен өкше түсін осылай тоқып алдым. Осындай болып тоқылды. Енді ілмектерді жабамыз. Тура басына дейін тоқыдым. Қонышқа дейін. Ілмектерді осылай екі ілмектен бір ілмек тоқу арқылы сегіз ілмекті осылай жабамыз. Осылай жауап алдық. Енді жібімізді осы жерден қиып, ішіне қарай жасырамыз. Следигіміз осылай тоқылды. Тоқылуы өте оңай, өздеріңіз көргендей. Және әдемі. Бұл алдындағы осы 8-10 ілмегіміз осылай алдынан бастап тоқылып, қоныш тұсынан бастап тоқылды дағы табанына жалғасып, және соңында өкше тұсымен аяқтадық. Өте әдемі көрінеді. Енді бұл жерде түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.